Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Лекциямыздың бүгінгі тақырыбы экономикалық білім және тәрбие берудің негіздері. Лекция жоспары төмендегі бағыттарды қамтиды. Бірінші, негізгі экономикалық ұғымдар. Екінші, экономикалық білім мен тәрбиенің негізгі міндеттері. Үшінші, экономикалық тәрбие жүйесі. Экономикалық тәрбиенің әдістері. Экономика сөзі грек тілінен аударғанда, үй шаруашылығын жүргізудің заңдылықтары деген мағынаны білдіреді. Экономикада адам үш басты рөл атқарады. Бірінші, өнім, тауар және қызмет көрсету өндірушісі ретінде. Екінші, негізгі тұтынушы ретінде. Үшінші, өндірісті басқару, айырбастауды, тұтынуды, яғни экономика процесін басқарушы рөлінде. Экономикалық тәрбие дегеніміз жас жеткіншектерге экономикалық қызмет, қоғамымыздың экономикалық заңдары туралы дұрыс түсінік беру болып табылады. Осының негізінде өндірістік экономикалық қызметте материалдық өндірістен тысқары экономикалық қатынаста күнделікті өмірде жеке адамның санасын қалыптастыру болып табылады. Мектептегі экономикалық білім мен тәрбиенің міндеттері төмендегідей жүйеленеді. Бірінші, экономикалық есеп, талдау жасау дағдыларына үйрету, еңбекті ғылым негіздерімен байланыстыра білу. Екінші, басқаруға тән ұқыптылық, іскерлік, ықыластылық, тәртіптік сияқты қасиеттермен дағдыландыру. Үшінші, оқушыларды қоғамның даму заңдылықтарымен, өндіріс экономикасымен таныстыру болып табылады. Жас жеткіншектерге экономикалық тәрбие берудің белгілі жүйесі төмендегідей. Біріншіден, экономикалық тәрбие мектепте оқу пәндерін ғылым негізін оқып үйренуде, сонымен қатар оқушылардың қызығуына қарай енгізілген факультативтік сабақтарда беріледі. Екінші, еңбек сабағы процесінде. Үшінші, экономикалық тәрбие қоғамдық пайдалы және өнімді еңбек барысында іске асырылады. Төртінші, экономикалық тәрбие сыныптан және мектептен сабақтарда беріледі. Бесінші, экономикалық тәрбие отбасында қалыптасады. Қоғамдық пайдалы және өнімді еңбекті экономикаға пайда келтіретіндей етіп ұйымдастыру үшін жоспарлау, еңбекті нормалау, оны механикаландыру, пайдасы мен нәтижесін есепке алу жұмыстары жүргізіледі. Оқушылардың экономика саласында жұмыс істеуі, олардың өз еңбегінің сипатын талдау арқылы бала экономикалық мәселені түсінуге көмектесетін тәжірибе жинайды. Адамгершілігін қалыптастырады, экономикаға деген сенімін арттырады. Қоғамға пайда келтіретінде жұмыс істегенде оқушылар бір-бірімен ересектермен қарым-қатынасқа түсіп, еңбек құралдарын, жиһаздарды күтіп ұстайды. Сонымен экономиканы тану, іс-әрекет, қарым-қатынас оқушылардың экономикалық санасын қалыптастыратын негізгі механизмдер болып табылады. Енді экономикалық заңдылықтар туралы білімдерді игеру мәселесіне келетін болсақ, экономикалық санаға нарықтық экономиканың негізгі заңдары туралы білімдер енеді. Олар өндірістің тиімділігін көтеру, оның бөліктерін қайта құру, өндірістегі қатынастарды жетілдіру, басқару жүйесін және шаруашылықты жүргізу әдістерін жетілдіру. Экономика тұтас құбылыс болғандықтан, барлық халық шаруашылығының тиімділігі, яғни пайдасы, оның әрбір өндірістік бөлігінің тиімділігімен байланысты екендігін айта кету қажет. Экономикалық тәрбиенің негізі отбасында, бала бақшасында, мектепте қалыптасады. Ол ата-аналардың, мұғалімдердің, жұртшылықтың бірлесе күш салуымен іске асырылады. Мектепте экономикалық тәрбие бүкіл оқу тәрбие процесінің негізінде жүргізіледі. Енді экономикалық тәрбие мен білімнің өзіне тән әдістері бар. Білімді бекіту, іскерліктерді қалыптастыру үшін қолданылатын әдістер төмендегі кестеде көрсетілген. Яғни бірінші жаттықтыру әдістері, тәжірибелік жұмыстар және эксперимент немесе, үшінші экономикаға байланысты есептер шығару, төртінші сандық материалдарды талдау әдісі, бесінші ғылыми техникалық экономикалық әдебиеттермен жұмыс, алтыншы экономикалық сөздікпен жұмыс, яғни терминология. Сөздікті қолдана отырып, білуге, оқушыларды үйретуге, олардың сөздік қорын молайтуға жұмыс жасау. Жаттықтыру әдісіне келетін болсақ, әр түрлі әрекеттерін істей білуге машықтандыру, жұмыс орнын тиімді ұйымдастыру, уақыт және өндіру нормаларын анықтау, материалды, электр қуатын, суды, газды үнемді пайдалану секілді мысалдарды айтап өтуге болады. Қазіргі кезде болып жатқан жаңа әлеуметтік экономикалық қоғамдық саяси өзгерістер жағдайында еліміздің әрбір азаматы
әрбір азаматы қоғамның дамуына үлесін қосуы қажет. Яғни, айтылған мәліметтерден қорытынды түйін жасайтын болсақ, экономикалық тәрбие дегеніміз, тәрбиеленушілердің шаруашылықты оңтайлы жүргізудің, өндірісті ұйымдастырудың, байлықтарды дұрыс бөлудің, және тұтынудың табиғатына, принциптеріне, ережелеріне сәйкес білімдерін, біліктерін, дағдыларын, қажеттіліктерін, және қызығушылықтарын, ойлау стилін қалыптастыруға бағытталған тәрбиешілер мен тәрбиеленушілердің мақсатты ықпалдасуын атап өтуге болады екен. Демек, экономикалық тәрбие туралы барлық мағлұмат сіздерге қысқаша ұсынылды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау, сәлеметті болыңыздар.